Елбасы Нұрсұлтан Назарбаевтың халыққа арнаған жыл сайынғы дәстүрлі жолдауын шетелде оқып жүрген қазақ жастары да зейін қоя тыңдады. Лондонда өткен студенттік кездесуде жастар жолдауда айтылған мәселелерге қатысты ой-пікірлерімен де бөлісті. Елбасының Қазақстан халқына жолдауы тікелей эфирден таңғы мезгілде берілгеніне қарамастан, Лондонда білім алып жатқан жастар көптеп жиналды. Шараны Лондонда Қазақстан елшілігінің қолдауымен студенттік қозғалыстың белсенді өкілдері ұйымдастырды. Әртүрлі тақырыпта өткен қызу пікірталастан, олардың отанының болашағына бейжай қарамайтын аңғару қиын емес. Лондон университеті колледжінде қаржыгер мамандығы бойынша білім алып жатқан Равиль Арыстанбеков қазақстандық қоғамның шешуші құндылықтарын бекітетін мәңгілік ел патриоттық акциясын сенсациялық құжат деп бағалады. К этому давно стремились. Мың өліп, мың тірілген қазақпыз. Бұл біздің ғасырлар бойғы асыл арманымыз. Енді осы ұлттық идеяны басшылық қалып, жарқын болашақ қомтылатын боламыз. Лондон экономика мектебінің магистранты Алдан Серікбай жолдаудағы әлеуметтік салаға қатысты айтылған бастамалардың үлкен жауапкершілік жүктейтінін атап өтті. Оның пікірінше, білім беру, денсаулық сақтау, әлеуметтік қорғау, коммуналдық қызмет көрсету, көлік және байланыс сапасының жақсаруы өмір сүру деңгейінің басты көрсеткіштері. Көңілге жылы тигені жаңағы әлеуметтік жағдайды көтеріп саналады деп есептеймін. Мектептер ашу, жаңағы мектепке дейінгі балдарға мекемелер соғылып, жаңағы мына инвалидтер деп жатамыз, оларға жағдай жасау. Оның бәрі жаңағы қоғамдағы жақсы жағдай жасайды деп. Қоғамда мықты құндылық болып саналады деп есептеймін. Брюнель университетінің студенті Нұрлан Өтешев Қазақстанның бүгінгі жетістігін жолдаудағы ұзақ мерзімді жоспарлармен байланыстырады. Оның пікірінше, Қазақстан 2030 стратегиясы ел дамуына тың серпіліс берді. Осыдан 20 жыл бұрын бағдарламада көрсетілген міндеттер мерзімнен бұрын орындалып, бүгінде Қазақстан дамыған елу елдің қатарына кірді. Нынешнее послание. Елбасының биылғы жолдауы Қазақстанның дамыған 30 мемлекеттің қатарына кіру жолдарын айқындап берді. Азамат Жуланбаев елбасы жолдауынан әр адамның өзін толғандырған мәселелерге қатысты тұшымды жауап таба алатынын баса атап өтті. Барлық тыңдап отқан қазақстандықтар өзінің мамандығы саласы жөнінде айтылған қойылған бағыттарды тыңдап, өзі қандай үлес қосарын әрқашанда өзі біріншіден ойлау керек те, сол бағытта үлкен еңбек жасап, өзіміздің Қазақстаным үшін 2050 жылы емес 2030 жылға дейін сол дәрежелерге жетуге еңбек етуіміз керек деп ойлаймын. Тұманды Альбионда 4,5 мыңнан астам қазақ жастары білім алуда. Жастардың көпшілігі оқуын тәмамдағаннан кейін ел игілігі үшін еңбек етіп, мемлекет дамуына өз үлестерін қосуды мақсат етіп отыр. Анира Хубайқызы, Белла Құдайбергенова, Лондон.